Ауыл шаруашылығы саласының қарқынды дамуы ауылдағы шаруалардың нәтижелі еңбегіне тікелей байланысты екені белгілі. Осыған орай Шу ауданы шаруалары да егін және мал шаруашылықтарымен айналысу арқылы аграрлық сектордың ел экономикасының жаңа драйверіне айналу үшін өзіндік үлестерін қосуда. Облыс әкімінің тапсырмасы бойынша барлық аудандарда мал шаруашылығын дамытуға аса көңіл бөлініп отыр. Осы орайда Шу ауданы бойынша қазіргі таңда қысқы мал азығын дайындау жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Жаңажол ауылының бірден бір ауыл шаруашылығындағы егетін өнімдерінің бірі жоңышқа дақыл болып табылады. Бұл жоңышқа көп жылдық шөп, бұл мал азығының ең бастысы бірі. Бұл жерде шаруалардың көбісі осынымен айналысады. Бұл тек қана біздің Жаңажол ауылын ғана қамтып отқан жоқ. Бұл Шу ауданының көршілес Қордай ауданында, Алматы облысынан да келіп, азаматтар осы жерден өздерінің мал азықтарын алып кетіп жатыр. Ауданда көп жылдық шабандықтармен қатар дала шөбіне де шаруалар шалғы түсірілуде. Аудан бойынша 19 ауылдық елді мекендердің шаруаларына жоспар бойынша 139451 гектар ауыл шаруашылық мақсатындағы егістік жерлер бар. Оның ішінде 28261 гектары суармалы, 111190 гектар тәлімдік егістік жерлер. 2023 жылға 132800 гектар егістік жерге ауыл шаруашылығы дақылдары егіліп, былтырғы жылмен салыстырғанда 1542 гектар жерге артық орналастырылған. Сейчас летнее время работы. Қазір жазғы уақытта жұмыс қызу жүріп жатыр. Достарымен шамамен 1000 бума алып кететін бригада құрдық. Біз шамамен 20000 теңге табамыз. Кім жұмыс істегісі келеді, әрқашан ауылда жұмыс бар. Сонымен қатар мал азығы дақылдары 41000 гектарға орналастырылды. Ал осы мал азығын дайындауға ауданымыздан 51 шөп шабатын комбайн, 4 жатқа, 143 тіркелмелі шөп шалға, 139 жинаушы пресс қатысуда. Рахмина Талибжан, Жумахан Тілеуұлы, Калин Есіпбаев, 77 News.